Қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы аясында қала әкімі Еркебұлан Баяхметов қалалық ардагерлер кеңесімен және Степногорск қаласының негізін қалаушы қарттармен кездесу өткізді. Құттықтау сөзінде шаһар басшысы қала тұрғындарын толғандыратын мәселелер және Степногорск қаласының даму жобаларын жүзеге асыру жайын баяндады. Вопросов у нас много. Сами знаете, постоянно мы об этом говорим, тоже обсуждаем. Бүгінгі таңда айтылып жатқан мәселелер тізімі өте көп. Олар жайлы біз әрдайым кездесіп талқылап тұрамыз. Қалай және қандай жолдар арқылы шешуге болатынын қарастырамыз. Бұл мәселелер медицина, абаттандыру жайы. Бұлар әркез өзекті болып қала бермек. Қарияларымыздың айтуынша, Степногорск қаласымен олардың өмірі сонау 1960 жылдардан бастап байланысқан. Оқу орнында қажетті білімді алған соң-ақ бірден осы қалаға келдік деп қуанышпен еске алып отыр. Олардың қатарында Виктор Спицын, Валентина Спицына, Николай Назаренко, Полина Волковалар бар. Новый дом ставим, знаете, вот 45-квартирный дом тоже ставим. Қала құрылысы бойынша қазірде өздеріңіз білесіздер. 45 пәтерлі үйді тұрғызу жұмыстары жүріп жатыр. Жоспарлар ойдағыда іске асып жатса, тағы бір үйдің құрылысын бастау ойда бар. Аталмыш басқосуда меймандар қала ішінде жүргізіліп жатқан жұмыстар барысын талқылап, бірқатар сұрақтарын да қойды. Өз кезегінде шаһар басшысы алда әлі атқарылатын жұмыстар жайын баяндап берді. Әдемі кездесу барысы ақ дастархан басында әңгіме дүкен құрумен жалғасты.